Қазақстан халқына қоры облысымызда 785,6 миллион теңге көлемінде қайырымдылық көмек көрсетті. Тағы 2,1 миллиард теңгеге қолдау көрсетуді жоспарлап отыр. Бүгін қор төрағасының орынбасары Ләззат Шыңғысбаеваның қатысуымен Қазақстан халқына қорының қызметі өңірлер үшін атты дөңгелек үстел өтті. Жиынға облыс әкімінің орынбасары, қоғамдық ұйымдар, салалық басқарма басшылары қатысты. Кездесуде өңірдегі қайырымдылық бағдарламалар мен жобаларды іске асыру жолдары талқыланып, ұсыныстар айтылды. Осы кезге дейін Қазақстан халқына қоры аймақтағы денсаулық сақтау, әлеуметтік қолдау және оңалту, білім беру, мәдениет және спорт бағыттары бойынша қолдау көрсеткен. Атап айтар болсақ, облыстағы ауыр өмірге қауіп төндіретін және сирек кездесетін сырқатқа шалдыққан 13 пациентке дәрі-дәрмек сатып алса, қан тамырлары патологиясы бар 4 баланың еміне қаржылай көмек көрсетті. Аудандардағы медициналық мекемелерді офтальмологиялық жабықтармен қамтамасыз еткен. Қызылорда облысында 785 миллион ол уже төленген, және де мына жұмыстағы қазіргі 2,1 миллиард. Жалпы құны 3 миллиардқа жуық қаражат. Бізде көп мәселе көтеріліп жатқан ол денсаулық саласы. Денсаулық саласында бізде бірнеше жобаларымыз, бағдарламаларымыз бар. Бірінші бастайтын мәселе ол сирек ауру сырқаттанған орфандық дейміз, аурулар мәселесін шешу мәселесінде мына қаражат дәрі-дәрмекке кеткен. Жалпы Қазақстан бойынша 324 пациент біздің жауапкершілігімізде. Ауыр жағдайдағы науқастар енді шетелге емдеу. Шетелге емдеу бізде жалпы қорының құрылғанынан бастап 20 адамды жіберген болатынбыз. 585 миллион теңге төленген 5 шет мемлекетте барып емдерін алып қайтқан пациенттеріміз. Осы жерде де кішкене комментарий беріп өтейін. Біз мені шетелге шетелде емдеуім керек деген ұсыныстарды қарамаймыз. Оның өзінің регламенті бар. Азаматтарды әлеуметтік қолдау шараларына да қоғамдық қор белсене атсалысып келеді. Мәселен, Арал, Жаңақорған, Көпбейінді орталық аудандық ауруханалары базасында 2,16 орталығын ашуға жәрдемдесіп, қала тұрғынына протез алып беріпті. Білім беру саласына да ерекше көңіл бөліп отыр. Ауылдық тірек мектептердің материалдық техникалық базасы жаңартылса, алдағы уақытта өңірдегі 3 арнайы мектепті жарақтандыру жоспарланып отыр.